Тәртіп сақшылары Петропавл көшелерінің бірінде есірткі қылмысына қатысы бар 25 жастағы облыс орталығының тұрғынын ұстады. Ол осыған дейін үйлердің қабырғаларында есірткі сататын веб-ресурстардың жарнамаларын граффити арқылы салған болатын. Толық ақпарат облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі әзірлеген бейнесюжетте. Облыс полицейлері жедел іс-шара барысында есірткі қылмысына қатысы бар 25 жастағы Петропавлдың тұрғынын қолға түсірді. Ұстау кезінде одан кристалл тәрізді зат салынған 33 полимер түйіншік тәркіленді. Свертке в красной изоленте в количестве 1, 2, 3, 4, в количестве 4 штуки. Можете пояснить происхождение данных свертков у вас в кармане? Вот. Нет, не могу. Ұсталған бойжеткен осыдан 2 жыл бұрын үйлердің қабырғаларына салып, интернетте есірткі сататын веб-ресурстарды жарнамалаған. Енді ол аса әрі көлемде есірткі сақтағаны үшін 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сот химиялық зерттеу нәтижесінде сәйкес альфа-ПВП синтетикалық есірткі болып табылды. Жалпы салмағы 15,3 грамм. Бұл аса ірі мөлшерге жатады. Қылмыскерге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 150-ші бабы бойынша қамау бұлтартпау шарасы берілді. Жыл басынан облыста есірткіні жасыру жолымен есірткі таратуда күдікті 13 адам ұсталды. 4 килограмм 287 грамм синтетикалық есірткі алынды. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан заңсыз айналымнан 404 килограммнан астам есірткі заттары алынды. Алдияр Жылқайдаров облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.